Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. 490-ның бірінші сабағын бастаймыз. Бүгінгі өтетін тақырып проблеманы анықтау. Бүгін біз программа жазуда есептің моделін құруды үйренеміз. Модельді құратын кезде есепті шығарудың кезеңдері болады. Бірінші кезеңі ол есептің қойылымы. Bugün ne nahtırak olsa isepten koyulmanı karab çıkamız. Kelesi kesin isepti talda ucana zerttiyo. Bunu kök tüsüne boyap koyan sebebi ki bir isepti isepten koyulmanın uzunluğu yak işkanda zerttiyo kajet olmaydı. Nahtı tüsünüptü bolğandıktan onu algoritm korup kete bir bulat karabdım. Al ki bir isepti de bulsa o isepten koyulmanın uzunluğu yetkiliktisiz. Оған және талдау керек, яғни қандай функция, қандай формулалар, бірнеше формулалар шешілуі мүмкін ол есеп, соларды талдап зерттеу керек болатын. Сол кезде екінші кезең іске асады. Бірақ бұл екінші кезең барлық есептерге қатысты болмағандықтан оны көк түсімен бояп қойдым. Одан соң есеп бір мен екінші кезең аяқталған соң ол жазылған нәрселерге қарап оған алгоритм құрылады. Алгоритмдің де бірнеше түрлері бар. Солардың біреуі мысалы блок сызба деген түрі бар. Псевдокод деген түрі бар. Мысалы блок сызбада графикалық түрде соған сызбалар сызып шығады. Ал псевдокодты мәтін түрінде сол яғни алгоритмін құрып шығады. Сол алгоритм дайын болғасын соған қарап программа жазады. Яғни 4-ші кезеңде соның программасын жазып шығады. Программа аяқталғасын, жазылып болғасын 5-ші кезеңде оны тестілейміз. Яғни тестілеуде белгілі бір сандар болады жауаптармен. Сол сандарды берген кезде сол жауаптарға сай есепті дұрыс шығарып тұр ма, соны тексереді. Яғни және тіркеме бет деген мысалы дайын тұрған программа болады, тіркеліп тұрған. Сол программаға файлдан сандарды алып, программа сол сандарды енгізіп, жауаптармен сәйкестендіреді. Егер сәйкес келіп тұрса, онда есебіңіз шығарылған программаңыз дұрыс болып есептеледі. Келесі 6-шы кезен, егер де программа тестілеуде кейбір жерінде қате шығып жатса, соны жөндеу жолдарын қарастырады, есепті шығару нәтижелерін талдаймыз. Қай жерін жөндесе дұрысталады әлі де өтеді. Яғни программаның өзінен қайтадан жөндеп шығуға тура келетін кездері де болады. Бұл кезеңді де көппен бояған себебі көп нәрсе мына тестілеудің өзінде аяқталып қалады. Тестілеудің өзінде жөндеп соны дұрыстап шығаруға болады. Сондықтан барлық есептерде бұл 6-шы кезең мен 7-шы кезең бола бермейді. Тестілеудің өзінде аяқталып қалады. Ал кейбір есептерде тестілеудің өзі жөндегенде де ол жеткілікті болмайды. Есептің жалпы өзін мағынасын өзгертуге тура келетін кездер болады. Сондықтан кейбір есептерде 6-шы кезең болады. Одан кейін 7-ші кезеңде программаны сүйемелдеу, яғни программаға қандай безендіру енгізуге болады, қолданушыға ұнайтындай қолданушылар себебі ең соңында осы программаны қолданатын қолданушылар соны қайткен кезде әдемі болады, сондай нәрселер қаралады ең соңғысында. Бүгін енді біз көретініміз есептің қойылымы 1-ші кезең. Бұл кезеңде әрбір сұрақтарға жауап беру керек. Есеп қойылған кезде бұл есепте нені табу керек деген сұраққа жауап беру керекпіз. Не берілген, нені пайдалануға болады деген сұрақтарға жауап тауып, осы кезеңде есептің қойылымын жазуға болады. Мысал ретінде мына кітапта берілген бірінші мысал функция кестелеу алгоритмін құру деген. Сөйтіп мына жерде бізге функцияның
қойылым жазған. Енді біз осын стандарт форматты есептің қойылымын жазамыз. Яғни, қалай жазылады? Атауы, яғни функцияны не деп атаймыз? Функцияны кестелеу деген атты қойған мына жерде. Сипаттама. Бұл жерде не табылу керек дегенде, яғни берілген аралықта функцияны кестелеу. Енгізу, не енгізіледі? Циклдың параметрлері бастапқы және соңғы мәндері енгізіледі. Цикл қадам мәнін енгізеді. Оны шығаруда не шығады нәтижеде? X мен Y шығады функциясының мәнін шығады баспаға. Және қалай шығу керек дегенде айтып кеткен көршілес сандар бос орнын бөлінеді деген. Бұл бір мысал. Екінші мысал. Бір жасушалы амеба әр бір 3 сағатта 2 жасушаға бөлінеді. Және мынандай сағаттар берілген 3, 6, 9, 24-ке дейін. Сағатта қанша амеба болатынын анықтаңдар дейді. Атауы амебалар санын анықтау деп атаған. Сипаттама берілген уақыт ішіндегі амебалар санын анықтау. Енгізу бастапқы уақыт енгізіледі және амебалар саны енгізіледі. Шығаруда берілген уақыт ішінде амеба санын шығарылады. Және қалай шығарылу керек екенін айтып кеткен көршілес сандар бос орынмен бөлінеді дейді. Бізде дәл сол мысалдар сияқты мына бірінші есепті мына кітабымызда берілген бірінші есепті шығарып көрейік. Банкке 3% салыммен S теңге салынды. N жылдан кейін салым қанша болады деген. Бірінші бұл есепті шығармас бұрын біз жаңағы 3 сұраққа жауап берейік. Яғни нені табу керек? Жалпы сомманы, яғни алғашқыда салған ақша ең соңында қанша шығу керек, соны табу керекпіз. Не берілген? Алғашқы ақша, сомма, уақыт берілген и пайыз берілген. Нені пайдалануға болады? Формуланы пайдалануға болады. Егер ол есепте цикл пайдалану керек болса, циклді де жазып қоюға болады. Енді осыған қарап біз есептің қойылымын жазамыз. Есептің қойылым стандартты формасы. Атауы, бірінші атауын қоямыз. Банк депозит деп жазсақ та болады. Сипаттама. Берілген уақытқа пайызға банкке ақша салу. Яғни, N жылға неше пайыздан пайыз белгілі ақша салу. Мысалы, 2 жылға 30% болса жылына ақша салу деген мағынада. Енгізу. Не енгізіледі? Сома және неше жылға салынғаны енгізіледі. Яғни қанша сома және 2 жыл болса 2 жыл деп жазылады. Шығару. Не шығады сонда? Жалпы сома шығады. Осының программасын жазып көрейік. Осыған қарап тұрып. Бірінші түсініп алу керекпіз. Мысалы, 1000 теңге 1000 теңге салынған кезде 2 жылға 2 жылға ол жердегі айтайық пайыз жылына 30% болсын. Сонда 2 жылда қанша болады? Қайтып шығаруға болады бұны? Есептеп көрейік. Бірінші 1000 теңге салдық 30%-ға. 30% дегеніміз ол 130 бөлу 100 деген. Осындағы көбейту деген 30%. Осыған көбейткенде қанша шығады? Осыны есептеу керекпіз. Яғни бұл жерде 1/3-ті көбейткенде
1300 шығады. Ол бір жылда осындай сумма болады. Шотыңызда осыншама сумма шығады. Екінші жылы осы ақшаны және 30%-ға көбейтеді. Яғни 130 бөлу 100-ге көбейтеді. Сонда қанша болады? 1,3-ке мынаны көбейтсек 13 1690. Міне, қаншама сумма ақша алу керекпіз жылдың соңында. 2 жылдан соң. Осы жалпы сумма болады. Алатын ақшамыз. Программасын жазып көрейік. Қайтып жазуға болады бұны программаны. Осы біз қазір істеп жатқан нәрсеміз талдау болып есептеледі. Яғни бағанаға көрсеткен екінші кезеңге жатады. Міне, есепті талдау және зерттеу. Осыны зерттеп жатырмыз, есепті талдап жатырмыз. Енді мына сумманы алу үшін біз қандай жолмен істесек болады? Бірінші жолы, яғни былай істесек болады. Үшінші 90-да біз C++-ті өткен едік. Сондықтан көп нәрсесін бұл жерде сіздер білесіңдер. Циклді қолдануды білесіңдер. Дабл деген ол бүтін емес нақты сандарға. Сомманы S деп белгілейік. Жылды N деп белгілейік. Соларды енгіземіз. Бірінші сомманы енгіземіз. Сосын жылды енгіземіз. Сосын циклда неше жыл болса сол жылға әр қадамды мынаған көбейтіп жатады. Себебі жаңа 1,3 дегеніміз не? Мынау 1,3-ке тең ғой мынау. 130. Бөлу 100 деген мына бір пайызымыз ол тең болады 1,3-ке тең болады. Сондықтан бұл 130 бөлу 3 демей ақ бүйтіп жазсам да болатын еді, бірақ 130 пайыз дегеніміз 130 ғой. 130 бөлу 100 десем де шығады, дұрыс шығады, өтсем де. Қысқартып оны 1,3 деп жазсақ та болады. Осыған көбейтеміз, сөйтіп жауап анаумен сай шығады ма тексеріп көреміз. Бірінші сомманы енгіземін 1000 теңге, сосын жылды енгіземін 2 жылға, сонда менде жауап 1690 шығып тұр. Яғни жаңағы істеген есебіміз тең шығып тұр, дұрыс деп тұр программамыз. Енді осы есепті екінші кезеңдегідей талдап жатырмыз. Бұны және қандай жолдармен шығаруға болады, соны қарастырайық. Бұл жерде біз цикл, мына жерде қазір екі циклмен істедік, яғни екі қадаммен істедік. Бірінші жылдағы сумма көбейттік, одан кейін екінші жылдағы суммаға 30% көбейтіп шығардық. Бұны бүйтіп істеуге болатын еді ғой. Циклды қолданбай ақ бұл жерде біз деп шығаруға болады. Яғни ақша көбейту бағана 1,3-ті пайыз дәрежесі. Мысалы 2 жылға десе мына жерге 2-ні қоямыз. Екінші дәрежесі. Осылай шығарсақ та шығады ғой. Тең болады. Сонда мына 1000 тұра береді. Бір бүтін үшті өзіне көрсек.
1,60 da oluşturdu. Sosun neticede 1690 çıktı. Осылай шығарсақ та болады. Яғни бұл жерде қысқарады. Сонда мынандай жолмен істесек қысқарады. Өшіріп алайын. Қайтадан жазып отырмау үшін ауыстыра саламын. Мына жерде бізге енді цикл керегі жоқ. Циклсыз жаңағы жолмен істейтін болып шештік қой. Мына жолмен енді мына жерде дәрежені жазу деген бар. Цикл үсті дәрежені жазу деген пау деген кіріктірілген функциямыз бар. Мынаны қысқартып жазайын. 1,3-тің nth дәрежесі деп жазылады. Мынандай болды. Сосын мынаны цикл жоқ болғандықтан мынаны s-ке көбейтіп қайтадан өзіне теңестіріп отырмай ақ осыны жауапты s-ке көбейтілген жауапты шығара саламыз. Әне әбден қысқарып қалды, бірақ pow деген кіріктірілген функцияны қолдану үшін оның библиотекасы қажет болады. Библиотекасын шақыру керек. Include cmaths деген. Енді шығарып көрейік. Так, 6-шы. 1000 теңге 2 жылға берген кезде 1690 дұрыс шығып тұр. Міне. Мынандай еді. Алғашқыда біз талдап зерттеп әлде дұрыс формула таңдап қысқаша мынандай жағдайға алып келдік. Қысқа жолға алып келдік. Енді қалған есептерді өздеріңіз осындай жолмен шығарып көресіздер. Мына екінші үшінші есептерді келесі үй тапсырма дегені бар кітабыңызда сендерде берілген. Соның бір мен екі тапсырма берілген. Соның біріншісін істеп көрсетейін. Бірінші тапсырмада үй тапсырмада 20-дан 50-ге дейін натурал сан берілген. 3-ке бөлінетін бірақ 5-ке бөлінбейтін сандарды баспаға шығарыңдар деген. Жаңағыдай есептің қойылымын жазамыз. Бірінші нені табу керек. 3-ке бөлінетін, 5-ке бөлінбейтін сандарды табу керек. Не берілген? 20-дан 50-ге дейінгі сандар берілген. Сандар тізбегі, бүтін сандар тізбегі. Нені пайдалануға болады? Циклды, шартты операторларды. Енді осыларды пайдаланып, есептің қойылымын жазып шығамыз. Атауы. Сандар тізбегі деп атасақ та болады. Сипаттама. 3-ке бөлінетін, бірақ 5-ке бөлінбейтін сандарды табу. Енгізу. Нен енгіземіз? Циклдің параметрлерін енгізсек болады. Бастапқы және соңғы параметр. Шығару. Не шығару керек? 3-ке бөлінетін, 5-ке бөлінбейтін сандар тізбегін шығару керекпіз. Осылай қойылымын жазамыз. Енді шығарып көрейік бұл есепті. Бастан жазып отырмау үшін барлығын басын көшіріп алайын. Мына жерде бұл жерде біз 20-дан 50-ге дейінгі сандарды қарастырамыз. 20-дан 50-ге дейінгі сандарды қарастырамыз. Сонда int i 20-дан бастап 50-ге дейін i++ осы аралықты шартты операторды қолданамыз. I қандай еді белгілі? 3-ке бөлінетін. I мына бір сан, бірінші сан 3-ке бөліне ме? Қалдықсыз.
3'ке бөлінеді ма қалдықсыз, қалдықсыз деген тең нөл болады. Тең нөл ма қалдығы жоқ па? Және сол сан 5'ке бөлінбейді ма? Деп айту керекпіз. Яғни 5'ке бөлген кезде қалдығы нөлге тең емес пе? Деген қарастыру керек біз міне. Қалдығы нөлге тең емес пе деген мынау деген. Қалдығы бар ма деген мағынамды өтті. Деп белгісі тең болса, сол сандарды экранға шығар дейміз. Cout i. Бірақ шығарған кезде бос орындармен шығар. Яғни сандар бір-біріне тығылып тұрмасын, аралар ашылып тұрсын. Деген мағынамды өтті. Тексеріп көрейік. Дұрыс па? Так, міне шықты. 21, 24, 27, 33, 36, 39, 40, 48. Мысалы, мына жерде 30 деген сан жоқ. 30 деген сан 3-ке қалдықсыз бөлінеді. Бірақ ол 5-ке де қалдықсыз бөлінеді ғой. Сондықтан ол оны шығарған жоқ, себебі біз мына жерде 5-ке бөлінбейтін деп шарт қойып тастадық мына жерде. 3-ке бөлінгенімен бірақ 5-ке де бөлінбеу керек. Сондықтан оны таңдаған жоқ ол. Жалпы шығып тұр. Дәл осы сияқты сіздер келесі тапсырманы өздеріңіз істеп келесі аптаға дейін маған WhatsApp жекеме жазсаңдар болады. Мен тексеріп сіздерді бағалайын. Үйге тапсырмаға бөлек бағалайын. Бүгінгі сабақтағы тапсырмаға кешке дейін жіберсеңіздер мен оны бөлек бағалаймын. Сынып уақытындағы тапсырмаларға бөлек баға, үйге тапсырма бөлек баға. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.